Осы уақытқа дейін Қазақстан мен Ресей арасындағы азық-түлік өнімдерінің саудасы негізінен шекаралас жатқан аймақтардың еншісінде болып келсе, енді алыс жатқан аймақтарда алыс-берісті арттыруда. Мәселен, оңтүстіктегі кәсіпкерлер қазір өз өнімдерін Ресей астанасында да саудалап жатыр. Әрине, әзірге көлемі аз, әйтсе де алғашқы қадам жасалды. Мәскеудегі қазақстандық экспорттың барысын әріптесім Нұртас Солтанұлы білді. Қазақстанда бордақыланған малдың еті Мәскеуде сатыла бастады. Кәсіпкер Алан Хортиев оңтүстік Қазақстан облысына мұздатылған сиыр етін тасымалдауда. Ол қысқа мерзімнің өзінде 300 тонна өнімін өткізіп үлгерді. Қазақстаннан келетін ет негізінен майлы болып келеді. Сондықтан Мәскеу халқы оны бас кезінде жақтырмағанымен, кейін келе оның әлдеқайда дәмді, пайдалы екенін көрген соң жаппай ала бастады. Енді біз алдағы уақытта Қостанай облысынан да сиыр етін әкеліп сатқалы отырмыз. Сонымен қатар оңтүстік Қазақстан облысынан қауын, қарбыз алатын болып келістік. Ал шығыс қазақстандық шаруалар көлден шаян аулап Мәскеуге жөнелтіп жатыр. Осылайша кедендік одақтың арқасында кедергілер жойылып, алыс-беріс жандана бастады. Алайда бұл тек жекелеген мысалдар ғана. Мәскеудегі қазақ экспортының көлемі әлі де болса аз. Шаяндар Қазақстаннан Мәскеуге ұшақпен жіберіледі. Сосын қаладағы мына сияқты мен сауда жасап тұрған шағын орындарға таратылады. Қазақстандық шаяндардың дәмі керемет, ал бағасы арзан. Сондықтан оны сатуға шығарсаңыз, халық қолма-қол талап алып кетеді. Алайда сұраныс күшті болғанымен бір кемшін тұсы, өнімнің көлемі аз. Кейбір кезде мүлде жеткізілмей қалады. Қазақстандық азық-түлік тауарларын Мәскеуде тұрақты түрде әрі көп көлемде сату үшін арнайы логистикалық орталық керек. Себебі өнімді сақтайтын, сататын орын болған кезде ғана тауар бәсекеге қабілетті болады. Ресей астанасы қазақ кәсіпкерлер үшін алыс болса да тартымды өңір саналады. Себебі Мәскеу қаласы мен облысын қосқанда барлығы 25 миллион халық, яғни 25 миллион нарық бар. Сол себепті биліктің де бизнестің де басты мақсаты осы нарықта тұрақтау. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеу.